Bizler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ömrün aytuvdu jalgastırayık inşallah. Keşigi künde bizler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ga jäne onun sahabalarına kelgen türlü kıyınçılıklar jayında aytıp jatıp toxtagan edik. Özlerimiz körgendey Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin janında Hamza radıyallahu anhu musulmanların janında hazır Hamza var. Bırak dese de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ga jäne Hamza'ga jäne Quraysh'tin bedelde ruhlarından bolgan Abu Bakır sında bedelde ruhlarından болган адамдарга дәүлетте болган момун мусулмандарга мынау Курайштын зыяны катты болмаса да, бирок колдардан иман келтирген, не болмаса кедей кепшиктерден иман келтирген, әүлетинде башчылардан болмаган адамдар бар болган жаңадай момун мусулмандарга бул мушриктер тарапынан өтө көп деген кыйынчылыктар келди. Арнай тахриптар бар, бул кисилердин басына келген кыйынчылыктардын кандай болгондугу жайында биз энди онун барына токтоло алмайбыз, өйткени биздеги убактыбыздын тыгыздыгына байланышты. Бирок десе де онун кейбиреулери сол баарына машгур болгон адамдардын арасындагы Билал радийаллаху анхунун азапталуу жана Аммар ибн Ясир радийаллаху анхунун отбасынын азапталуу, онун жүктү анасынын ишинен жаңадай найза тыгып өлтүрүлүү, акесин кыйнап өлтүрүлүү жана сонун бирге кейбир сахабаларды жаңа кешеге айтканымызда мына тырнактарын жолоп жана денелерине анандай бир денесине кирип кететин түрлү-түрлү темирлер менен колдорун, аяктарын байлап koyup, aşarçılık ben azaptap, kamışlar men orup, künnün aslında baylap koyuldurup, bol siyahtı, kinaular öte köp bolgan. Осы нүктеде бир дүйнөнү айткым келет. Кыямет жакындаган кезде мусулманчылыкты устануу кыйын болот деген маалыматтар бар го, а? Кыямет жакындаган кезде мусулманчылыкты устануу, дин менен өмүр сүрүү кыйынга согады. Туура бир жаңагы колуңа шок устаган менен бирдей деген бир сөздөр бар. Менин айткым келген дүйнө кыямет жакындаган кезде мусулмандардын башында кыйынчылык көп болуп, динди устануу колго шок устаган менен бирдей болуу дегендин маанисы ол мусулмандар кыйналады, урлады, согулады, өлтүрүлөт деген маанын бермейт. Өйткени бул нерсе Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи саламдын заманында да болгон. Жана бул нерсе бүкүл пайгамбарлардын кезеңинде болгон. Бул өмүргө эч кандай пайгамбар келген кезде, о, жакшы келипсиң, сен пайгамбар, сенин артынан элесейик, сен хакты айтып жатсың, сен өтүрүк айтпайсың деп адамдардын баары аны колдоп колпаштаган эч кандай пайгамбар болмаган. Баарынын артынан нелер болгон? Баарынын артынан кыйынчылыктар болгон. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи салам айтпакчы, мынау адамзат баласынын ичиндеги эң ауыр сынактар менен сыналатындар алар пайгамбарлар. Эң ауыр сынактар менен сыналатындар жана эң ауыр кыйынчылыктарды көрөтүндөр алар ким? Алар да пайгамбарлар. Одан кийин ауыр сынактар менен сыналып, одан кийин кыйынчылыктарга түшөтүндөр пайгамбарлардан кийинки салихтар деген пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи салам нелер бар? Сөздөрү бар. Яны пайгамбарлардын басында өтө көптөгөн кыйынчылыктар башка адамдардын башына берилсе, ал адам диннен чыгып кететиндей дарежедеги өтө көп нелер болгон, кыйынчылыктар болгон. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи саламдын басында да мындай кыйынчылык болгон. Адамдардын арасында мындай бир дурус эмес бир сеним бар. Аллах Тагала маселен бир адамга байлык берип жатса, бир адамга дүйнө берип жатса, бир адамга аброй берип жатса, адамдар ойлойт, Кудай аны жакшы көрөт экен деп ойлойт. Ал эгерде бир адамдын башына түрлү-түрлү кыйынчылыктар менен түрлү-түрлү сынактар берип жатса, Кудай аны негылбай калды деп ойлойт, Кудай аны жакшы көрмөй калды деп ойлойт. Бирок аслинде ал сондой ма? Аслинде ал ондой эмес. Аллах субхана тааля бул өмүрдөгү мал дүйнө менен ата абройду бирөөдү жакшы көргөндүгү үчүн бермейт. Не болмаса бул өмүрдөгү кыйынчылыкты бирөөдү жек көргөндүгү үчүн бермейт. Эгерде бирөөдү жакшы көргөндүгү үчүн ата аброй менен мал дүйнө берилетин болгондо, бул өмүрдө Фираун сыяктуу, Хаман сыяктуу кафирлер бир түйүр да нанга зар болуп өмүр сүрүшөт. Ал эгерде бул өмүрдө бирөөлөрдү жаман көргөндүгү үчүн кыйынчылыктар берилгенде эле пайгамбарлар бул өмүрдө мүлдө кыйынчылыксыз не кылуушу эле өмүр сүрүшү эле. Ондай болса, бул өмүрдөгү мал дүйнө менен бул өмүрдөгү атак аброй, бул өмүрдөгү сынактар ал пайгамбар болсун, пайгамбар эмес болсун, анын баарына бирок максат менен келет. Ал не? Ал сынак үчүн келеди болду. Пайгамбарлардын өмүр баяндарын окусаңыздар, кез келген башында өтө көп деген кыйынчылыктар менен өтө көп деген сынактар болуп отурган. Биздин да пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи саламдын башында өтө көп деген кыйынчылыктар менен өтө көп деген сынактар болгон. Жана сонун менен бирге пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи саламдын сахабаларына, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи саламга илескен момун мусулмандарга да дал сондой. Өтө көп деген кыйынчылыктар менен өтө көп деген нелер болгон, сынактар болуп отурган.
Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de öz aytadı oya وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ Ne dedi? وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ Ey mumun Müslümanlar, biz sendirdi mendeti türde ne istiyemiz? Sınak kasalamız. بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ Kavup katermen sınayımız. Açtık ben sınayımız. وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ Mal dünyalarında alıp koyup sınayımız. Jandarında alıp koyup sınayımız. Және дейханшылықтарыңды құрдымға кетіру арқылы сынаймыз. Яғни осы өмірде бүткіл сендерге берілген ризық несібелермен сендерді сынаймыз. Уабашири соберин мені сол сынақтарда сабыр қылғандарға не қылған? Сүйінші хабар берген әннәләхум жәннәтін оларға не бар ертең қияметте жәннәт бар дейді. Сендер Аллаға иман келтірдік, болды сыналмаймыз деп ойлайсыңдар ма дейді. Расында сендерден алдыңғы қауымдардың ішінде де кімнің шынайы иман келтіріп, кімнің өтірік иман келтіргендігін жүзеге шығару үшін біз оларды тіп көтерлі түрлі немен сынағамыз дейді, сынақтармен сынағамыз дейді. Тіпті бір аяттарында Алла субхана тағала олардың басына Аллах тағала сондай сынақты келтірді. Пайғамбарымен бірге бізге өзі жақсылық келе ме дейтін сөзі де не қылып жіберді дейді, олар айтып жіберді дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның басында да бұндай нелер болған, оқиғалар болған. Момын мұсылманның басына, пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның және сахабаларының басына келген сынақ ол тек қана олардың жүректеріндегі имандарын нығайту үшін ғана болған. Момын мұсылманның басына қандай сынақ келсе, ол оның иманы күшейе түседі. Ол Раббысына жақындай түседі. Аллах тағаланың момынға берген сынағынан мақсат сол. Мәселен, бір 30-40 жылдың ішінде әлемдегі момын мұсылмандардың бастарында өте көп сынақтар бар. Кейбір момын мұсылмандардың елдері өте кедей. Кейбір момын мұсылмандар оянғаннан ұйықтағанға дейін соғыспен өмір сүріп келе жатыр. Кейбір момын мұсылмандардың басында өте көптеген проблемалар бар. Осы нәрселерді өмірдегі діннің дұшпандары адамдарға көрсету арқылы көрсетіп, міне қараңдар, момын мұсылмандар қандай сорлы қауым, момын мұсылмандар қандай жаман қауым, момын мұсылмандар қандай ең төменгі дәрежедегі қауым деп әлемге оны не қылып жатыр? Жар салып жатыр. Дұрыс түсінеміз. Өмір Аллах тағаланың пайғамбары Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам бұл дүние кәпірлердің жәннаты деді. Момын мұсылмандардың бұл өмір түрмесі деді. Кәпірлердің жәннаты бұл өмірде, кәпірлер жәннатта өмір сүрген сияқты өмір сүреді. Неге? Өйткені қияметте оларға бір түйір жәннат берілмейді. Бірақ момын мұсылмандардың басына келетін бұл сынақтардың барлығы Алла субханаһу ва тағала тарапынан, Аллах Тағала тарапынан кімнің шынайы, кімнің өтірік екендігін білу үшін екендігін бізді не қылмауымыз керек? Бізді ұмытпауымыз керек. Алла субхана ва тағала қазіргі таңдағы момын мұсылмандардың бастарына иншалла ауыз біршілік, ынтымақ, береке бірлік берсін иншалла. Кағбаның жанында отырған кезін тіпті сахабалар келіп айтты, я Расулуллах деді. Сен шын пайғамбарсың ба өзі? Я шын пайғамбармын. Алла хақ па? Хақ. Алла жалғыз ба? Жалғыз. Мынау ислам діні хақ па? Хақ. Я Расулуллах. Қиналып кеттік қой деді. Құдайға дұға қылсай деді. Қиналып кеттік қой, Құдайға дұға қылсай бізді бұл қиыншылықтардан құтқарсын да деді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам не деді? Ей мұсылмандар, сендер асығып жатсыңдар деді. Ей мұсылмандар, сендер асығып жатсыңдар. Кезінде сондай қауымдар болған, кезінде сондай мұсылмандар болған, мұсылман болғандығы үшін, Алланың дініне кіргендігі үшін адамдар оны алып келіп, беліне шейін жерге көміп, тура мынау екі ортасынан басынан арамен темір арамен екіге айырып аралаған кездерінде де олар діндерінен қайтпаған деді. Сендер асығып жатсыңдар деді. Әлі сондай бір заман келеді, мынау тұрған араб өлкесінен анау тұрған Иран өлкесінің орталығында, анау біздің аймақтарда, о түрік тілдес қауымдардың аймақтарын айтады. Сол қауымдардың елдері мен осы елдің арасында бір мұсылман өзінің мал жанымен емін еркін жүріп тұратын заман келеді. Ешқандай мұсылманға ешкім тисе алмайтын, ешқандай мұсылман ешкімге әңгіме айта алмайтын не келеді? Заман келеді, бірақ сендер асығып жатсыңдар дейді. Субханалла, шын мәнінде де мұсылмандар Аллах тағаланың сондай бір сынақтарынан өткеннен кейін оларға кеңшілік болды. Момын мұсылмандар қазіргі таңдағы мынау қиналып жатқан, қазіргі таңдағы мұсылмандардың басында түрлі проблема болып жатқан заманда келіп тұрсыз ғой, бұл 100 жыл алды мұндай емес еді ол. Бұдан 100 жыл алдын бұл мұсылмандардың өмірі бұл бұндай емес еді. Өкінішке орай біз сол дәуірде келдік. Бізден алдын, бұдан 100 жыл алдыңғы дәуірлерде момын мұсылманға басқа біреулер не төлейтін еді? Құн төлейтін еді. Бірақ өмір сондай екен. Аллах тағала Құранда айтады ғой, бұл дүние біз әрқайсы не қылып отырамыз? Алма кезек беріп отырамыз дейді. Бірде мыналарға. Субханалла.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ga da yine mümin Müslümanlarga da sonday ne oldu? Hatta kıyınçılıklar oldu. Yine de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ga can müşrikler, mümin Müslümanlar da kıynadı. Bırak kanca kıynasa da bu mümin Müslümanların sanı ne kılgan yok? Ol azaygan yok. Mümin Müslümanların sanı kaytağa ne kıldı? Kaytağa ol köbeydi. Qaytağa ol köbeydi. Qazirlik taŋda kibir yerlerde qancha mumun musulmanlar qism boladi qo'ya, biroq sol yerlerde osdan 10 yil oldingi mumun musulmanlar soni 2 esa ko'yib ketgan. Birde bir yerde jaŋa bulay aytat, jaŋa sendir mesh soğa beresindir, mesh soğa beresindir, ne qilasindir mesh soğa berib degan siyaq söz aytdi adamlar arabdan. Biz aytamiz, biz mesh soğa beremiz, mesh soğa, ya biz mesh soğa beremiz. Alhamdulillah biz mesh soğa beremiz. Jaŋa umutpaŋız, bul meshter soğula beredi. Umutpaŋız, bul meşter soğula beredi. Siz jındanıŋız, ayğaylaŋız, tamaŋızı jırtıp şıŋgırıŋız, qalağan nərsəŋiz aytıp, bıraq bul meşter soğulay, bul zaŋ soğulay. Meşter ol soğula beredi, soğula beredi, soğula beredi. Ol qiymet, qayımğa şey toxtamaydı meşterin soğuluğu. Ütkeni kezinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ol perzentleri qaytıs bolıp ketken bilesiz. Ol perzentlerin bär ne qılıp oturgan? Ölüp oturgan. Ol perzentlerin hiç qaysı 2 yaşqa tolmagan. Barlığı ne qılıp oturgan? Ölüp oturgan. Süytip ölüp qala bergenden keyin arabtarın ağzında, müşriklerin ağzında anday söz boladı. E ana Muhammed ben qaz orsup janjaldaspayaq qoyıñdar. Onun artında kim yok? Onun artında onun izin jalgastıratın erkek tuyak yok. Erten ol ölgenden keyin onun jumısı osımen ne boladı? Tamam boladı. Onun jumısı eşkaşan arja karay ne kımaydı? Jalgaspaydı. Ütkeni atanın jolun jalgastıratın ol kim? Bala. Ol bala. Ol balanın içinde de kim? Ol yer azamat. Sol için onun yer balası yok. Erten onun jumısı toxtaydı. Onun artı kesik degen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin erkektik namısına tiyeti neler daytı? Sözler daytı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem jüreğine sälde bolsun osı sözlerden bir ne boldı? Jaŋdaŋ qiynalıp tüstü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem muayımdadı osı nerseni. Bırak Allah ne dedi? İnna a'toynakel kevser. Fasolli li rabbike vanhar inna şaniyaka huvel ebter dedi. Ne dedi? İnna a'toynakel kevser. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem biz sağan kötü küptigin nıgmetlerdi verdik. Biz sağan neni verdik? Sonumen birge kevserdi verdik. Fasolli li rabbike tur. Rabbine namaz oku. Vanhar Allah razılığı için kurman tıkşal. Anaların sözün yelime. İnna şaniyaka senin artın kesik, senin orpağın jalgaspaydı, senin jumızın toxtap kalat degen adamdardın özlerinin jumıstar ne kıladı? Özlerinin жумыстар тоқтап қалады деді. Қараңыз қандай оқиғалар болды. Абу Жахил, Абу Лахаб, қазіргі таңға шейін мен Абу Жахилдің ұрпағымын деп мақтанатын біреу бар ма? Мен Абу Лахабтың ұрпағымын деп мақтанатын біреу бар ма? Жоқ ондай адам. Абу Жахил, Абу Лахабтардың аттары аталған кезде не деп айтамыз біз? Ла'натуллах дейміз. Ла'натуллах, Алланың оған лағынеті болсын. Ал Мухаммед саллаллаһу алейхи ва саллямның аты қалай аталатынын білесіз бе? Мен сізге айтайын қазір қалай аталады. Мынау жер шары думалақ, ә? Жер шары думалақ. Е, мына жақта күн тұр, жер шары бұлағы айналып атады. Әр айналған сайын әр бір, ә, бір қазір мына жерде күн шықты, 1 минуттан кейін ана жерде күн шығады, 1 минуттан кейін ана жерде күн шығады, 1 минут осылайынан, минут болып не қыла береді күн? Бір жерлерде шыға береді, бір жерлерде бата береді. Бір жерде түс бола береді. Бірден кейін бір жерлерде түстен кейін бола береді, бір жерлерде түн бола береді. Айтыңызшы маған, бұл секунд сайын жалғасады. Секунд сайын бір жерде бір күн шығады, бір жерде күн батады. Ол деген сөз секунд сайын бір жерлерге бір намаздың уақыттары кіре береді. Секунд сайын бір өлкелерде намаздың уақыттары келеді. Секунд сайын намаздың уақыты кірген кезде не айтылады? Азан айтылады. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. О адамдар, Алла ұлық. Алла ұлық, ол құдіретті, ол жоғары, ол үстем. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Kuvvelik berim, Allah Teala'dan başka hiçkinde kuday yok. Ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah, ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Kuvvelik berim, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin Allah Teala'nın nesi ol? Ol yelişse. Осылайынан әр бір секунд сайын әлемде не айтылады? Азан айтылады. Бір жерлерде Бамдаттың азаны айтылып атқан кезде бір жерлерде ненің азаны айтылады? Бесіндікі, бір жерлерде асырдікі, бір жерлерде шамдікі, бір жерлерде құфтандікі, қайтып бір жерлерде азандікі. Валлахи 24 сағат бойы бұл өмірде Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллямның аты аталмайтын бір бос секунд уақыт жоқ.
Mana ömürde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin atı atalmaytın bir boz sekund vaqt yok. Bir yerlerde azan aytılıp jatat, bir yerlerde qamat aytılıp jatat, bir yerlerde namaz. Eşhedü et-tahiyyatu lillahi ve's-salavatu ve't-tayyibat. Ahirjan ne? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Bir yerlerde adam dünyaya gelip jatat, dünyaya gelip jatkan niye aytamız onun kulağına? Azan aytıp jatamız. Bir yerde biri iman keltirip jatat, bir yerde biri Kur'an'a. Vallahi, vallahi, vallahi bu ömürde bir sekund bos vaqt yok. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in atı atalmay qalatın. Mene Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in abroyu. Dal so siyaqtı. Bu ömürde Allah Taala ululanbay qalatın, namaz okulmay qalatın, qulçuluk qılınbay qalatın, zikir etilmay qalatın bir sekund bos vaqt yok. Kezinde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dinde alıp kelgen kezde azgantay edi, 4 ev edi, 5 ev edi, 6 ev edi, 10 edi, 7 ev edi, 8 edi. Hazır 1.5 milyard. Әлемде, бүкіл әлемде Аллах Тағаланың діні жалғасады, жалғасады, жалғасады. Мына жерде мешіт соғылады, мына жерде медресе соғылады, мына жерде мешіт соғылады, мына жерде әлемде тірі кітаптары бар, Құран жаттаған, хафиздары бар. Мұсылмандардан басқа ешкімде жоқ бір дүние бар. Ол не? Өзінің кітаптарын жаттап алу деген. Ешқандай әрпін қалдырмай, ешқандай үтір нүктесін қалдырмай, мұсылмандардан басқа ешкім жоқ, не? Құран кітаптарын жаттап алу деген. Бірақ бұл өмірде Құрандар жаттала береді, бұл өмірде мешіттер соғыла береді, бұл өмірде намаздар оқыла береді, бұл өмірде Аллаһтан діні жалғаса береді. Валяу карихал кафирун, кәпірлер оны қаламаса да. Үйткені бұл не? Үйткені бұл ақиқат дін, хақ дін осы. Бұл қиямет қайынға шейін жалғасады. Біз қаламасақ та, олар қаламаса да, бірақ Алла субхана ва тааля бұны осылай неғып қойған, осылай қалап қойған. Бұл қиямет қайынға жалғасады. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem az gezinde müşrikler onları qıynadı. Qança qıynagan sayın onlar köbiydi. Bu Allah Taala'nın bu Müslümanlara bergen sifatından. Qıynaydı, onlar köbiydi. Tağda bir Allah Taala'nın bir keremet bir nesi var? Keremet bir nesi bir dinde jayudağı bir körünüsü var. Sol Müslümanlara zulümdük qılğısı kelip atqan, Müslümanlardı qıynagısı kelip atqan, Müslümanları joq qılğısı kelip atqan adamlar не болмаса елдердің іштерінен, отбасыларынан кімдер шығарып қояды Аллах Тағала? Мұсылмандар шығарып қояды. Кім ойлады осыдан 50 жыл алдын Москваның ортасында әлемдегі ең үлкен мешіттердің бірі тұрады деп? Кім ойлады осыдан бәленбай жыл алдын анау жаңа Европаларда мешіт медреселер соғылады деп? Субханалла. Қазіргі таңда Қазақстанда, Өзбекстанда, Қырғызстанда, Тәжікстанда, мұсылман мемлекеттерінде, кейбір өлкелерінде Рамазан айлары сәнделмеуі мүмкін, бірақ христиан мемлекеттеріндегі мұсылмандар көшелерін неғып тастады қазір? Рамазан айларында сәндеп тастады. Бұл дін солай. Аллах Тағаланың шариғаты, Аллах Тағаның діні қиямет қайымға шейін ол тұрады, қиямет қайымға шейін ол жалғасады. Қала, қалама, ұнат, ұнатпа, жақсы көр, жақсы көрме, ол қиямет қайымға шейін болады. Жақсы көр, жақсы көрме, қиямет қайымға шейін. Мынау Кағбаның жанында мұсылмандар дәл осы шоғырланған күйінше осылай қалады. Ол қиямет қайымға шейін жалғасады. Өйткені бұл Аллах Тағаланың қалауы. Өйткені бұл Аллах Тағаланың соңғы пайғамбары Мұхаммед саллаллаху алейхи саламның жолы. Билал радиаллаху анху. Қанша қиыншылық. Аммар ибн Ясир радиаллаху анху. Қанша қиыншылық. Субханалла. Сосын Құрайш не істеді енді? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламға бұлайынан зиян бергеніменен бұл дінді тоқтата алмайтындығын білгеннен кейін саяси жолға өте бастады. Олардың ішінде Утба ибн Рабия деген бір кісі бар еді. Утба ибн Рабия деген кісі не қылды? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламға барып, мен бір сөйлесіп келейін деді. Ол Мұхаммедпен барып сөйлеспесек, Мұхаммедті басын тоқтатпасақ, мына жағы тоқтамайды ол деді. Өйткені бұл жағын қанша қинасақ, бұл қайтаға неғіп кетіп жатыр? Дам көбейіп кетіп жатыр. Анау мұсылман дінін шірген еді, оның үстінен басқан сайын ол күшейіп баратыр. Ақылдылардың арасында мынандай бір сөз бар. Қандай сөз? Қиын қыстау заман дейді, батырларды дүниеге келтіреді дейді. Ал батырлар дейді, рахат заманды не қылады дейді? Құрастырады дейді. Батырлар рахат, жайбарақат заманды құрастырады дейді. Ал жайбарақат заман, рахат заман дүниеге жалқауларды келтіреді дейді. Ал жалқаулар қайтадан не қылады дейді? Қайтадан қиын қыстау заманды дүниеге келтіреді дейді.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dövründe bul kıstau, kıyın kıstau zaman boldu. Bırak onların her kaysı kayralgan, şıngdalgan, janı men, malı men dinde turup beretin kimderge aynaldı? Müslümanlarga aynaldı. Bırak Müslümanlardan basında rahat zaman keldi. Bırak onların barlığı şıngdalgan, kayralgan, kez gelgen nersege turup beretin adamlar ne almay kaldı? Bol almay kaldı. Kurayş bulay iş jalgasa beretin bolsa musulmandardın sanın köbeyip ketetindigin bildi jäne sonumen birge musulmandardın kişkentayların elsizlerin kança kıynagandan hiç kanday payda jok ekenin bildi bul nersenin istin basından toktatpasak bolmaydı dep Utba ibn Rabi'a ne kıldı müşriklerdin ağasına Kurayştardın ülkenderin içinden barıp şıgıp Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söylesige bardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bardı tağını ekeu ne kıldı biraz söylesti. Ne kıl Utba ne dedi? Ey ağamın balası Muhammed, sen eğer de bizim aramızda bir mal dünya kalasan, biz sana ne kılayık? Mal dünya jinap bereyik. Sen bizim aramızda mal dünya karaytın bolsan, biz ne kılayık sağan? Mal dünya jinap bereyik. Ey ağamın balası Muhammed, eğer de sen eyel kalasan, biz sana en sulu kızlarımızı bereyik. Ey Muhammed, eğer de sen patçalık kalasan, biz sana ne kılayık? Bir patçamız kılayık, bastığımız kılayık. Ey Muhammed, eğer de senin basına gelgen bul iste, bir jın şeytan orup, özün buldan kutlamay etsen bizge ait, biz sağan can jaktan oğuytun adam oğuytun adamlardı alıp gelip seni ne kılayık? Bul isminen, bul jumusundan seni şıgarıp alayık. Ey Muhammed, bul jumusundu tasta dedi. Sonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oğan karay, ey Utba, aytarıңды айтып болдың ба, сөзіңді айтып болдың ба деді. Е, айтып болдым деген еді. Онда мені мына нәрсені естітті. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оған Фуссилет сүресін оқып берді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оған Фуссилет сүресін оқып берді. Құранды оқып берген екен ана Утба жым болып қалды. Тыныш болып қалды дағыны үндеместен қайтадан қайда қарай кетті? Ана Құрайшқа қарай кетті. Utba nege Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bulay kelip jatır? Bul sayasi, akıldı bolgan, sözdü ajırata alatın adam bolgan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e söylesip bolgan egen indemet tağın kayda qaray bardı? Kurayştın işine bardı. Kurayştın işine bardı bayt. Ey Kurayş dedi. Men hazır bir adamın aldığından kelip jatırman. Ol adamın bir sözünü estim, bırak onun ağzından şıgıp jatkan söz ol adamın sözüne oksamaydı dedi. Onun Muhammed'in ağzına çıkıp jatkan söz, ol kimin sözüne oksamaydı? Adamların sözüne oksamaydı. Bir ölen desem ne ölen emes, bir dastan desem ol ne emes, bir dastan emes. Bırak ol adamın sözü emes eşkaşan dedi. Ey Kurayş dedi, sendir onu jayına kaldırınlar dedi. Biz onu ne kılalmayımız, biz onu toxtatalmayımız dedi. Sendir onu jayına kaldırınlar, biz onu ne isteye almayımız, onu toxtatalmayımız. Ey Kurayş dedi, eğer de bunun yolu dürüst emes olsa, bir günü olmasa bir günü ol jok bolat dedi. Bırak bunun onday bolatın olsa, budan kutlamız dedi. Al eğer de bunun yolu dürüst bolatın olsa, bul bizden bağırımız bolğandan kiyin erten bärimizden abroyumuz bolat. Buğan tispeyek koyak dedi. Ebul Cehil sındı, nadandar ne dedi? Ey Utba dedi. Seni Muhammed sihirlap koyuptu koy sen dedi. Utba'nın sözünü kuptamadı arşak karay. Bundan da payda tappağan ekin, oğan başka bir yol izleyip bastadı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem canına müşriklerin bari jinalıp bardı. Ey Muhammed dedi. Meyli sen özünü peygamberim deyip atsın dedi. Peygamber bolatın bolsan bizge ne kıl dedi? Bizge moğuzda görsüt onda dedi. Barlı peygamberler ne görsütken? Moğuzda görsütken. Oylan tırttağını olar üçün en kıyım boğan nerselerden biri ol ne dedi? Ana oturgan aydı bizge ne kıl dedi? Bizge jarıp ber dedi. Ana oturgan aydı, dəl sol kezde ay dumalak boğan aydın tolgan kezi Bedir deydi, dumalak bolgan kezi edi, ana oturgan aspandagı aydı bizge jarıp ber dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydı, eğer de men sendirge sol aydı ikke bölüp beretin bolsam, sendir mağan senip iman keltiresin mi dedi. Ya Muhammed sen sonu jarıp bersen, biz sağan senip iman keltiremiz dedi. Sol jerde müşriklerin barlığı, başlarının bar jinalıp turgan kezde, Allah tağalanın atımen ayga ne kıl deydi, ay Allah tağalanın atımen ikke ayırıl deydi, ikke bölün deydi. Sonda onlardın közlerinin aldında aspandagı turgan ay ne kıladı? Екке бөлінеді. Бұны көрген мүшриктер не қылады? Біріншіден аңтан қалып, кейін не қыл дейді? Ей Мұхаммед дейді, сен өте үлкен сиқыршы екенсің дейді. Сен өте үлкен сиқыршы екенсің дейді. Ана ай қайтадан жайына келеді. Жайына кеп болғаннан кейін, ей Мұхаммед, егер пайғамбар болсаң, тағы да бізге не көрсет дейді? Тағы да бізге мұғжиза көрсет дейді. Сонда пайғамбарсам жоқ дейді. Енді сендерге бұдан басқа мауыздай, бұдан басқа нәрсе сендерге не қылмаймын, көрсетпеймін дейді. Неге? Өйткені бұдан басқа сендерге мауыздай көрсететін болсам, одан кейін де иман келтірмейтін болсаңдар, сендердің барлықтарың не қылынасыңдар? Аллах тағала тарапынан жоқ қылынасыңдар дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сонда да олар не қылмайды? Иман келтірмейді. Естеріңізде бар ма? Кезінде Муса алейхи ва саллям Фирауынға барған кезде, Фирауынның қоласынан
Firavun'un kolasından Banu İsrail'de alıp gelip ana ocağın Kızıl Tengiz'in boyuna gelgen kezde korkup yendi ne istiyimiz, yendi ne istiyimiz artımızdan Firavun askerlerimen jetip alıp bizden bärimizde öldüreyin deyip jatkan kezde Allah Tağala ne kıl dedi Musa'a ana ağaşınmenin tengizde ur deydi. Ağaşınmenin tengizde ur deydi. Sonra Musa aleyhisselam ağaşınmen tengizde urgan kezde Kızıl Tengiz'in bir buruşu ne kıladı? Ekke ayırladı. Ortada ne boladı? Jol boladı. Сол жолдан Бану Исраил өтіп кетеді арғы бетке қарай. Мысырдан мына жаққа қарай, Палестина жеріне қарай не қылады? Сол Қызыл теңізден ар жаққа қарай өтіп кетеді. Артынан келатқан кім? Фирауын қуып келіп, ортасына келген кезде ана екі су екі жағына не қылады? Жауып қалып, барлығын шөктіріп өлтіріп тастайды. Айтқым келген дүние, сол теңіздің арғы бетіне өтіп барған Мусаның қауымы ар жаққа қарай Муса алейхиссалам Тур тауына қарай кетіп қалған кезінде Аллах Тағаланың аяттарын алып келуге кеткен кезде не істейді? Қолдарынан бір өгізді жасап алып, Құдай жасап алып, Құдайға сеніп кетеді. Дәл сол сияқты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам заманында аспандағы тұрған ай екке жарылса да, олар не істей алған жоқ? Олар иман келтіре алған жоқ. Субханалла, қандай мұғжиза иә? Бірақ Аллах Тағала Құран егерінде айтады ғой, فَإِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ. Эй, Мухаммед, сен өзіңнің сүйгендеріңді, жақсы көргендеріңді тура жолға бастай алмайсың. Бірақ Алла өзінің қалаған пендесін не қылады дейді? Тура жолға бастайды дейді. Ал Алла қай пенделерді тура жолға бастайды? Тура жолға қарай ұмтылған пенделерді тура жолға бастайды деген. Осылайша пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның хиджратынан қазір азғынтай ғана уақыт қалды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның басындағы Меккедегі қиыншылықтар дәл осылай шыңына-шыңына неғып баратты, шығып баратты. Аллах Тағала иншалла Құдай қаласа қалған сабақтарымыз келесі жалғастырамыз. Аллах Тағала осы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның өмірінен үлгі өнегелер алуымыз нәсіп етсін.